Қазан айының соңындағы Алматыдағы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі бала суициднен соң мектептегі буллинг туралы жиі айтыла бастады. 10 желтоқсан бүкіл дүниежүзілік адам құқықтары күні қарсаңында Қадір қасиет қоғамдық қоры балалар буллингі мәселесін билік, дипмиссия өкілдерімен қоса балалар қатысқан TEDx Talks-те талқылады. Бұнымен қалай күресу керек, бейбарыс? Ренжіткен адаммен қорлауды тоқтату жөнінде сөйлесіп, көру қажет. Шараға қатысқан оқушылардың бірі Алматыдағы Назарбаев мектебінде болған оқиғаны еске алып, оны өз мектебінде қолдағандарын айтады. У нас в школе организовывался большой протест. Все мальчики, лично в моем классе, двое и со всей школы, со всех классов одели юбки. Из-за этого учителя, конечно, проявляли недовольство, спрашивали, почему, ну, зачем все это делается. И мальчики чаще всего отвечали, что в защиту этого ребенка невинного. Даже пытались выписать акты. Акты — это тот документ, который, со сбором которого можно уже на отчисление отправлять ребенка. Но на самом деле этого не делали, но хотели, я так скажу. Предел буллинга заканчивается на том, что пытаются понизить достоинство, принизить ребенка. Ал кейсейлеген балалар өздерін жақыл кенестерімен бөлісті. Если попали в буллинг и вас на перемене побили, например, у вас остались шрамы, вы должны пойти в медпункт и вам там замажут раны. Жиынға қатысқан құқық қорғаушылар мектептерде буллинг бұрыннан бар екен, бірақ оны жәбірлеу, арандату деген тәрізді сөздермен атап келгенін айтады. Олар мектептердегі буллинг толық зерттелмейді дейді. Я думаю, что факты буллинга в нашей стране... Балаларымыз әртүрлі ведомствоға қарайтындықтан, мен Қазақстанда буллинг фактысы өз деңгейінде зерттелмейді, оған аса көп мән берілмейді деп санаймын. Назарбаев интеллектуалды мектебіндегі жағдай, егер атанлар мектеп әкімшілігіне талап айтпаса, тексерілмей қалатынын көрсетті. То такие факты не расследуются должным образом. Қазақстанда 6 миллион мектеп жасындағы бала бар. Ресми дерек бойынша 11 мен 15 жас арасында әрбір 5-ші оқушы өз сыныптастары тарапынан буллингке ұшырайды. Ал қазан айындағы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі бала суицидін полиция тергеуінің соңы немен аяқталғаны әзірге белгісіз. Сәния Штойкен, Кенжетай Ақсейітов, Азаттық ТВ.